Саламатсыздар ма, студенттер? Бүгінгі дәріс сабағымыздың тақырыбы оңтүстік Азия, қиыр шығыс және оңтүстік шығыс Азия елдерінің ежелгі уақытына арналады. Тақырыптың негізгі сұрақтарына тоқталайық. Бірінші сұрақ. Ежелгі инд өркениеті, ведалық кезең, Ганг аңғарындағы алғашқы мемлекеттер. Біздің заманымызға дейінгі 2-ші мыңжылдықтың соңы, 1-ші мыңжылдықтың бірінші жартысындағы. Екінші мәселе. Жалпы үндістандық державаның пайда болуы және ыдырауы. Біздің заманымызға дейінгі 1-ші мыңжылдықтың екінші жартысында. Оңтүстік Азия ежелгі дүниенің соңғы кезеңінде. Біздің заманымызға дейінгі 1-ші мыңжылдықтың бірінші жартысы. Үшінші мәселе. Алғашқы қауымдық құрылыстың ыдырауы және Қытайдағы ежелгі мемлекеттік құрылымдардың пайда болуы. Шан, Ин және Джоу. Төртінші соңғы мәселе. Ежелгі Қытай біздің заманымызға дейінгі 8-3 ғасырларда Қытайдағы бірінші орталықтанған мемлекет Цин империясы, Хань империясы біздің заманымызға дейінгі 3-ші ғасыр және біздің заманымыздың 3-ші ғасыры. Ежелгі үндістанның тарихы жөндегі түпнұсқалардың елеулі бөлігі жойылып кетті. Ежелгі үнді әдебиетінің көп шығармалары қайыңның қабығына немесе құрма ағашының жапырағына жазылғандықтан ылғалды болып келетін бұл жердің ауа райына шыдай алмайды. Тек тасқа ойылып жазылған текстердің ғана түпнұсқалары сақталды. Ежелгі үнді жылнамаларының сақталуы нашар болды. Ведалардың, Махабхаратаның, Рамаянаның поэтикалық шығармалары көлемі жағынан үлкен, мазмұны жағынан неғұрлым бай шығармалар саналады. Аңыздық және эпостық шығармалардан басқа ману заңдары да сақталды. Жазбаша ескерткішін тағы да бір үлгісі Артха Шастра. Оны жазған аса көрнекті саномник Каутиле деп есептеледі. Алғашқы буддизмді зерттеу ісінде Типитак жайлы аңыздар мен оның нақыл сөздерінің жинағы негізгі құрал болып табылады. Ашок патшаның біздің заманымызға дейінгі 3-ші ғасырдағы жартастарға қашып жазылған жарлықтарының уақыты неғұрлым дәлірек көрсетіледі. Олар бұл патшаның соғыстар мен діни саясаты жөнінде хабар береді. Антик авторларының ішінен өз уақытындағы 5-ші ғасырда өмір сүрген біздің заманымызға дейінгі Батыс Үндістан жайлы жазба деректер қалдырған бізге белгілі әрине Геродоттан басқа 2-ші ғасырда өмір сүрген Арианды ерекше атап өтуге болады. Өзінің Александрдың Анавасисі жайлы шығармасында Ариан Александр патшаның Үндістанға жасаған жорығын суреттесе, ал тікелей Үндістан атты арнаулы шығармасында осы елдің географиялық жағдайын егжей-тегжейлі сипаттайды. Заттық мәдениет ескерткіштері ежелгі үнді тарихының әр қилы кезеңдері жайлы дерек береді. Мәселен, үнді бассейнінде 19-ші ғасырдың 20-ші жылдары басталған археологиялық қазбалар арқасында бұл елге арийлер әлі көшіп келмеген және санскрит ежелгі әдебиет пайда болмаған кездегі біздің заманымызға дейінгі 3-2 мыңжылдықтар арасындағы алғашқы үнді мәдениеті жайлы белгілі болады. Үндістан мыңдаған жылдар бойында Европа үшін сыры мәлімсіздеу ел болып келді. Бұл жерлерден венециялық көпес Марко Поло 13-ші ғасырда немесе тверлік көпес Афанасий Никитин 16-ші ғасырда саяхатшылар өтіп кетіп отырған. Олардың жазбаларында елдің табиғаты, тұрғын халықтың тұрмысы, мәдениеті жайлы қызықты деректер болған. Ал Үндістанды жүйелі түрде зерттеу ісі әлі қолға алынбаған. 18-ші ғасырда Үндістанды еуропалық отаршылдар басып алады. Оның ескерткіштерін зерттеу осы 18-ші ғасырдан басталады. Ағылшын зерттеушісі Джонс үндінің ежелгі жазба ескерткіштерін санскриттен ағылшын тіліне аударады. Сөйтіп, ману заңдарын ағылшын ғалымы алғаш санскрит тілінен ағылшын тіліне аударған ғалым болады. 19-ші ғасырда Боб негізін қалаған үнді-еуропалық тіл білімі дамуына байланысты тіл мамандары Үндістандағы тілдерді соның ішінде санскрит тілін шұғыл зерттеп игере бастайды. Ежелгі үнді әдебиетін зерттеуге әрине орыс филологтарды үлкен үлес қосады. Солардың ішінен Минаевті, Коссовичті және басқаларын атап кетуге болады. Ал ежелгі үндістан тарихын зерттеген кеңес тарихшыларынан Илинді, Бонгард Левинді, Осиповті, Бенедиктовті, Сулейкинді және басқалардың зерттеулерін ерекше атап өтуге болады. Үндістанның мәдениетінің тарихы үшін Ольденбургтің, Щербацкийдің және басқаларының еңбектерінің маңызы зор. Үндістанның ғалымдарынан тікелей Чананы атап өткен жөн. Арий нәсілі туралы теорияны неміс нәсілшілерінің өкілі Стюарт Хьюстон Чемберлин уағыздайды. Ол өзі ағылшындық бола тұра осы арий теориясын көптеп насихаттаған өкіл болды.
Үндістан ежелгі уақыттан қоныстанды, елдің әр түрлі аймақтарында ерте палеолит қоныстарының қалдықтары табылды. Ерте кезден бастап Үндістан шығыс елдермен, кейін ежелгі әлеммен тығыз тарихи мәдени байланыста болады. Біздің заманымызға дейінгі 7-ші мыңжылдықта халық көптеген дәнді дақылдарды, ірі қала мал өсіреді. Иран мен Орта Азияның мәдениеттерімен бір уақытта тығыз байланыс орнатады. Картадан Үндістанды көре аласыздар, Оңтүстік Азиядағы және Шығыс Азиядағы Қытайды, ежелгі Қытайдың мемлекеттерінің орналасқан жерлерін көре аласыздар. Махенджо-Даро мен Хараппада қазба жұмыстарының жүргізілген суреттерін көре аласыздар. Біздің заманымызға дейінгі 3-2 мыңжылдықтағы Үндістан. Ежелгі үнді өркениеті біздің заманымызға дейінгі 3 мыңжылдықта Инд бассейнінде пайда болады. Осы мәдениетке қатысты ең маңызды олжалар Хараппа мен Махенджо-Дарода, қазіргі Пакистанның аумағында орналасқан ежелгі қалаларда табылады. Хараппалық елді мекендер үлкен аумақта орналасты. Шығыста ол Дейлиге, ал оңтүстігінде Аравия теңізінің жағалауына дейін созылды. Хараппалық өркениет біздің заманымызға дейінгі 3 мыңжылдықтың ортасынан 2 мыңжылдықтың 1 жартысына дейін болған деп саналады. Үндістан тарихының кезеңделуіне керек. Біздің заманымызға дейінгі 22-18 ғасырларда ежелгі өркениеттер пайда болған кезең. Бұл кезде қандай өркениеттер? Инд және Хараппа өркениеттері. Алғашқы қалалар пайда болады, ерте мемлекеттер құрылады. Біздің заманымызға дейінгі 2 мыңжылдықтың соңы мен 1 мыңжылдықтың ортасында ведалық кезең өмір сүреді. Сол кезде құрылған ведалардың қасиетті әдебиетіне сәйкес аталады. Біздің заманымызға дейінгі 13-10 ғасырларда ерте кезең деп саналады. Солтүстік Үндістанда арий тайпаларының қоныстануымен сипатталады бұл кезең. Біздің заманымызға дейінгі 9-6 ғасырлар кеш немесе кейінгі кезең. Алғашқы мемлекеттердің негізінен Ганг алқабында пайда болуына келген әлеуметтік және саяси дифференциациямен сипатталады. 6-3 ғасырларда біздің заманымызға дейінгі Магад халық мауриялық немесе буддистік кезең деп аталатын кезең. Буддистік діннің пайда болуы мен таралу уақыты. Әлеуметтік, экономикалық және саяси тарих тұрғысынан бұл кезең урбанизацияның басталуымен және Үндістанның Маурия державасының құрылуына дейін ірі мемлекеттердің пайда болуымен ерекшеленеді. Біздің заманымызға дейінгі 2-ші ғасыр және 5-ші ғасыр біздің заманымыздың ежелгі үнді өркениетінің классикалық дәуірі болып саналады. Оңтүстік Азияның әлеуметтік ұйымы мен мәдениеттің ең маңызды белгілерінің қалыптасу уақыты. Оңтүстік Азия ежелгі әлемнің даму сабақтастығы ерекше сипатталатын салалардың бірі саналады. Ежелгі дәуірде халықтың күрт өзгеруі болмады. Әлеуметтік қатынастар, қандай әлеуметтік қатынастар, касталық жүйе және мәдени дәстүрлер тұрақтылықпен ерекшеленді. Ежелгі Үндістанның әдеби тілдеріндегі көптеген шығармалары, санскрит тіліндегі, пали тіліндегі, әлі күнге дейін индуизмнің немесе буддизмнің қасиетті кітаптары ретінде құрметтеледі. Кестеде ежелгі Үндістан тарихының негізгі кезеңдері келтірілген жылдарымен. Біздің заманымызға дейінгі 4-3 мыңжылдықтары Пенджаб пен Синдтегі үнділік мәдениет деп айтып кеттік жаңа. Ал 3-ші мыңжылдықтың аяғы біздің заманымызға дейінгі Үндістанда арийлер деп аталатын тайпалардың пайда болуы жүрді. 3-ші мыңжылдықтың ортасында біздің заманымызға дейінгі 2-ші мыңжылдықтың аяғында ведалық кезең болды. Бұл кезде тайпалар тұрақты күресі жүрді, тайпалардың Ганг алқабының қоныстануы жүреді. Біздің заманымызға дейінгі 1-ші мыңжылдықтың басында Магадха патшалығы билейді, брахмандар көтеріледі, прадиот әулеті билейді елді. 7-ші ғасырда біздің заманымызға дейінгі кшатрилердің брахмандармен күресі жүреді. 642 жылы біздің заманымызға дейінгі Магадхада төңкеріс болып, Сисунага әулеті билікке келеді. 543-491 жылдары біздің заманымызға дейінгі Бимбисара елді билейді. Одан кейін 5-ші ғасырда біздің заманымызға дейінгі билікке Аджатшатра келеді. Бимбисараның ұлы тікелей мұрагері. Ол өз әкесін тақтан құлатып, әкесін түрмеге қамап, аштан өлтіреді. Өзі сөйтіп таққа келеді. 393-365 жылдары біздің заманымызға дейінгі Каласокидің билігі жүреді. Ганг дельтасын және Индостанның солтүстік батысын жаулап алады. 4-ші ғасырдың аяғында біздің заманымызға дейінгі Сисунаги әулеті құлайды, шудралар көтеріледі, Нант әулеті билікке келеді. 326 жылы біздің заманымызға дейінгі Александр Македонский Үндістанға жорық жасайды. Александр Македонскийдің Үндістанға жорығы біздің заманымызға дейінгі 327-325 жылдар аралығын қамтиды.
321 жылы, кей деректерге 323 жылдар дейді. Біздің заманымызға дейін Чандрагупта елді билейді. Маурия әулетінің билігі басталады. 305 жылы біздің заманымызға дейін Селев Никатормен соғысады. 272-237 жылдар біздің заманымызға дейін Ашоктың билігі буддизм мемлекеттік дінге айналады. 262 жылы біздің заманымызға дейін Ашок патшаның Калинга патшалығына жорығы болады. 3-ші ғасырдың ортасында біздің заманымызға дейінгі грек Бактрия патшалығы Деметрий Кашмир, Пенджаб және Синдті жаулап алады. 184 жылы біздің заманымызға дейінгі Брихадраттың билігі жүрет, Маурия әулетінің билігі аяқталады. 184-73 жылдары Пушамитра билігі болады, Шунга әулеті билігі басталады. Біздің заманымызға дейінгі 2-ші ғасырдың ортасында грек үнді патшасы Менандр Магадханы жаулап алады. 140 жылдар шамасында біздің заманымызға дейінгі скиф сақтар грек Бактрия патшалығын жаулап алады. 1-ші ғасырдың басында біздің заманымызға дейінгі скиф сақтар Пенджаб пен Батыс Индостанды жаулап алады. 73-28 жылдары біздің заманымызға дейінгі Магадхадағы Канва әулетінің билігі жанданады, Васуден билігі орнайды. 25 жылы біздің заманымызға дейінгі Пенджабтағы үнді скиф патшалығы 1-ші Кадвистің билігі жүреді. 1-ші ғасырдың аяғында біздің заманымызға дейінгі 2-ші Кадвист билейді елді, Магадха құлайды. 1-ші ғасырдың аяғында біздің заманымыздың Канишка билейді елді. Ал 4-ші ғасырдың басында біздің заманымыздың Гупт әулетінің билігі кезіндегі Магадханы көре аласыздар тарихтан. Ежелгі Үндістанда, Үндістандағы варналар, касталар және джатилер. Варна – ежелгі Үндістандағы төрт негізгі сословияның бірі. Варналар – олар брахмандар, кшатрилер, вайшилер және шудралар бөлінеді. Алғашқы үш варнаның өкілдері екі рет туылған деп саналады. Сонымен варна Үндістандағы мүліктік бөлінудің негізгі жүйесі. Адам қандай да бір варнаға туғанынан бастап қайтыс болғанға дейін жатады. Бір варнадан екіншісіне өту мүмкін болмайды. Каста бұл варна құрамындағы әлеуметтік топ. Каста деген атау жалпы Латын Америкасынан келген атау. Өйткені өзінің мүліктік жағдайы бойынша функциялары орындайтын өкілдері белгілі бір варнаның өкілі, немесе кәсіби белгісі бойынша Үндістанда болған. Белгілі бір айырмашылықтар дәл осы варнаның ішінде жүрген. Джати бұл шын мәнінде сол касталар, тек үнділік касталар. Бастапқыда варнада белгілі бір белгілер бойынша бөліну болмаған. Бірақ содан кейін адамның белгілі бір діни қауымдастыққа, тіпті қызығушылығына байланысты кәсіби белгілері бойынша айырмашылықтар пайда болады. Джати касталар сияқты әр варнада болған. Әр түрлі джати өкілдері бір-бірімен араласпауды жөн көрген. Олар жабық және эндогамиялық өмір сүрген. Енді варнаны шатастырмау үшін мынандай қорытындыға келеміз. Варна үнді қоғамының құрамындағы тұйық мүлік. Касталар мен джати варна құрамындағы әлеуметтік топтар. Ежелгі Үндістанның құдайларын суреттерін көре аласыздар. Олар Брахма құдайы, Шива құдайы, Вишну құдайы, Кришна, Лакшми, Кама, Парвати. Біздің заманымызға дейінгі 3000 жылдықтағы Қытайдың ежелгі тұрғындары Хуанхэ өзенінің орта және төменгі ағысындағы тұстарын Бухай шығанағының жанындағы жазықтықты және Қытайдың басқа аумақтарының кең жазықтарын мекендеді. Ежелгі халықтар тайпаларға біріккен рулық қауымдармен өмір сүріп, ортақ шаруашылықты жүргізді. Біздің заманымызға дейінгі 3000 жылдықтың соңында өндірістік күштердің одан әрі дамуы, жеке меншіктің пайда болуы және қоғамның таптарға бөлінуі рулық құрылымның ыдырауына және оның орнына мемлекеттің пайда болуына алып келді. Шамамен біздің заманымызға дейінгі 1600 жылдары шығыс И тайпалары солтүстік Қытайдың үлкен аумағын жаулап алып, өз қарсыластарын жеңіп, Шан Ин мемлекетін құрады. Ежелгі Қытайдың біздің заманымызға дейінгі 2000 жылдықта пайда болған жазуы ешқашан ұмытылмауы және кейбір өзгерістерге ұшырап талай реформаларды бастан кешсе де өзінің негізгі сипаттарын сақтап қалуы, ұрпақтан ұрпаққа ауысуы арқылы бүгінге дейін жетуі бұл елді зерттеу ісін көп жеңілдетеді. Ежелгі Қытайдың кейбір текстер бізге түпнұсқа күйінде жетеді. Текстер нәзік материалдарға жазылып отырды. Ол қандай материалдар? Ағаш пластинкаларға, соның ішінде бамбук аналдарына, немесе жібек маталарға жазылып отырған. Бірінші ғасырда қытайлықтар қағазды ойлап табады, әр түрлі материалдарға жазылған
жазылған көптеген ежелгі жазулар кеңейтіліп, қайтадан өңделіп, қағазға түсіріледі. Ежелгі Қытай жылнамашыларының жинақтарының ішінен ең алдымен бамбук аналдарын ерекше атап көрсетуге болады. Қытай тарихы археологиялық мәліметтермен қатар ерте заманнан бергі саяси өмір мен әлеуметтік қозғалыстарды зерттеуге мүмкіндік беретін жазба көздерінің көпшілігімен түрлігімен ерекшеленді. Діни, философиялық және тарихи мазмұны бар канондалған ежелгі Қытай мәтіндері, әсіресе Конфуцийдің оқуы жазылғаны өз кезегінде Қытай өркениетінің дамуына, Қытай халықтарының көзқарасына әсер етті. Қытай өркениеті әлемдегі ең ежелгілердің бірі. Қытай ғалымдарының айтуы бойынша оның жасы 5000 жылға жуық, оның үстіне жазба көздері 3500 жылғы мерзімді қамтиды. Екінші ғасырда іргелі тарихи шығарма құрастырылады. Оның авторы жоғарғы дәрежелі мемлекет қызметкері Сыма Цян болады. Бірінші хань әулетінің тарихы өте маңызды құжат болып саналады. Оны бірінші ғасырда бір отбасынан шыққан жылнамашылар Бан Бяо, оның ұлы Бан Гу және қызы Бан Шао құрастырады. Ежелгі Қытайдың тарихы жөнінде жылнамалардан басқа халық әндері де маңызды деректер береді. Ши Цзин жинағы, ән кітабы жинағы және құжаттар кітабын Шу Цзинді атап өту жөн. Онда ескілікті аңыздар баяндалады. Ежелгі Қытайдың қоғамдық өмірін әр қырынан сипаттайтын көптеген деректерді біз әр түрлі трактаттардан табамыз. Қандай трактаттардың ішінде қандай мәселелер қарастырылды? Әрине, әскери өнер, экономика жөндегі, тағы басқа жөндегі мәліметтерді кезіктіреміз. Еуропаға ежелгі Қытай көпке дейін белгісіз болып келді. Ежелгі Қытай жайында сақталған антик заманнан қалған деректер өте мардымсыз болды. Тарихтың атасы Геродот үнді аңғарынан шығысқа қарай орналасқан елдер жайлы еш нәрсе білмеді. Александр Македонскийдің жорықтарынан кейін жазба деректер қалдырған неғұрлым кейініректегі антика авторларды эллиндік державалар мен Римге жібек жіберіп тұрған ел жайында көмескі және үзік мәліметтер ғана келтіреді. Орта ғасырларда Қытай жөндегі түсінік бұл елдің өткен тарихына оншалықты тереңірек үңілуді мақсат етпеген саяхатшылардың жазбаларымен ғана шектеледі. Қандай саяхатшылардан? Өздеріңізге таныс әрине венециялық көпес Марко Полоның жазбаларымен ғана. 16-шы ғасырдан бастап тек еуропалық миссионерлер мен көпестер Шығыс Азияның сол кездегі жағдайымен өткеніне көбірек көңіл бөле бастайды. 1585 жылы португалдық Мендоза жазған Ұлы Қытай халқының тарихы пайда болады сөйтіп. 19-шы ғасырда француздардың Қытайды зерттеуші ғалымы, археологы және синологы Эмануэль Эдуард Шавань Сыма Цзянның тарихи жазбаларын аударуды қолға алады. Сөйтіп алғаш бірінші болып Эдуард Шавань Сыма Цзянның тарихи жазбаларын аударады. Қытай тарихын зерттеуде аса көрнекті рөл атқарған орыс саяхатшыларынан әсіресе Бичуринді атап өткен жөн. Қытайдың өткен тарихын зерттеудің дұрыс жолын кейбір талас пікірлердің бар екеніне қарамастан кеңес ғылымынан да көруге болады. Кеңес тарихшыларының көпшілігі ежелгі Қытай қоғамының құл иеленушілік сипатын мойындайды. Мұнда да феодалдық сатыға көшу батыс елдерімен бір дәуірде бірте-бірте жүзеге асқандығын растайды. Бұл жөнінде Симоновскаяның, Стебугинаның және басқаларының еңбектерін атауға болады. Ежелгі Қытай тарихының негізгі кезеңдері дәстүр бойынша әулеттер мен патшалықтардың аттарымен аталады. Қандай аттармен? Өздеріңізге белгілі Шан немесе оны басқа кей деректерде Ин патшалығымен, Жоу патшалығының есімімен және Сын және Хань әулеттерінің атауымен аталады. Ежелгі Қытай тарихының кезеңдері. Бірінші кезең Шань немесе Ин кезеңі. Біздің заманымызға дейінгі 18-11 ғасырлар аралығында құл иеленушілік қоғамның қалыптасуы жүзеге асады бұл кезде. Бұл кезеңде сонымен қатар екі кезең көрініс табады. Қандай кезеңдер? Ерте Шан, біздің заманымызға дейінгі 18-15 ғасырлардағы бұл таптардың пайда болуының бастапқы кезеңдері ғана тән бұл кезеңге. Сосын екіншісі Кенгі Шан, біздің заманымызға дейінгі 14-11 ғасырлардағы тапты қоғам толығымен қалыптасып кетеді. Екінші кезең Джоу кезеңі, біздің заманымызға дейінгі 11-3 ғасырлар иерархиялық әлеуметтік жүйе пайда болады. Үшінші кезеңде Цин кезеңінде біздің заманымызға дейінгі 221-201 жылдар аралығын қамтыған және Хань кезеңінде біздің заманымызға дейінгі 3-ші ғасыр және 3-ші ғасыр біздің заманымыздың жаңа феодалдық қатынастардың негізі пайда болады.
Кингіс хан кезінде халықтың жалпы санынан артықшылықты топ бөлініп шығады. Оның құрамына билеуші Ван және оның туыстары, билеушіге жақын адамдар, абыздар, шенеуніктер және бағынышты тайпалардың ақсүйектері кіреді. Жолық Қытайда бірнеше топ әлеуметтік санаттар пайда болады. Санат тұрғын үй мен жердің мөлшерін, құлдардың саны мен жалақының мөлшерін анықтайды. Цин кезеңінде Шан Янның жүргізген өзгертулері негізінде ақсүйектіктің атақтары туралы жаңа ереже енгізіледі. Оған сәйкес санаттар ақсүйектік тегіне емес билеуші алдындағы жетістіктері үшін беріледі. Барлығы 20 санат енгізіледі, ал біздің заманымызға дейінгі 3-ші ғасырдан бастап оларды сатып алуға рұқсат етіледі. Сонымен жаңа ақсүйектер пайда болады. Ол қандай ақсүйектердің санаты? Мүліктік, әскери, қызметтік және саудагерлік санаттар. Қытайдағы орталықтанған тұңғыш ежелгі мемлекет Цин империясы. Біздің заманымызға дейінгі 221-206 жылдар аралығында өмір сүрген болды. Ол Қытайды бір орталыққа бағындырған тұңғыш император Цин Ши Хуандидің тұсында құрылды. Цин Ши Хуандидің шын есімі Ин Чжэн. Ол өзін Цин империясының бірінші императоры етіп жариялайды. Цин патшалығына дейін Қытайда бір-біріне бағынбайтын бірнеше ұсақ патшалықтар өмір сүреді. Мемлекеттің орнықтылығы патшаның шексіз билігіне негізделеді. Цин Ши Хуанди циндік әулеттің негізін салушы және біріккен Қытайдың бірінші императоры болды. Патшалық үкімет ең алдымен егіншілікті дамытуға мүдделі болды. Елдегі барлық шаруалар үлестік жер алды. Алғашқы кезде оларға кейбір салық жеңілдіктері жасалды. Ал қолөнер мен сауда биліктің қолдауына ие болмады. Қайта тамақ, әсіресе астық өнімдерінің бағасына қатаң мемлекеттік бақылау орнатылды. Мемлекетте шеберханалар жүйесі құрылып, ұсталар белгіленген мерзім ішінде келіп, билік иелерінің тапсырысына орай қару-жарақ, тағы басқа қолөнер бұйымдарын тегін жасауға міндеттенді. Бұрынғы ұсақ патшалықтардың қорғаныс қамалдары жойылып, жаңадан 36 әкімшілік аймақтарға бөлінді. Енді ел. Бұрынғы заңдар толығымен жойылып, орнына аса қатал қылмыстық баптармен толықтырылған жаңа құқықтық жүйе енгізілді. Ақша реформалары жасалды, өлшем бірліктері бірыңғай жүйеге келтірілді. Бұл шаралар өз кезегінде тауар ақша қатынасының жылдам дамуына алып келді. Бірнеше мемлекеттің біріктірілуі нәтижесінде құрылғандықтан әр түрлі диалектте сөйлейтін халық бір-бірін түсінбеді. Сондықтан бұрынғы жазулар толығымен қолданыстан шығарылып, бірыңғай жазу үлгісі енгізілді. Ортақ жазу тілінің пайда болуы келер ғасырларда Қытай халқын мәдени тұтастырушы күшке айналды. Цин патшалығы сыртқы саясатта солтүстік және оңтүстік бағытта бірдей жаулап алу жорықтарын жүргізеді. Жаулап алынған жерлер билеушінің меншігі болып саналады. Оған әртүрлі жеңілдіктермен ішкі өлкелерден әкелінген халық қоныстандырылады. Солтүстікте Қытай қорғаны салынады. Зерттеушілер Қытай қорғаны салу барысында 1 миллионға жуық адам қаза болғанын деп есептейді. Бұл қорғандар кейіннен мыңдаған жылдар Қытайдың солтүстік шекарасын қорғап тұрады. Ол үнемі жаңартылып отырған. Сөйтіп бұл жаңартулар мен әулеті билегенге дейін созылады. Цин әулетінен кейін билікке жаңа Хань әулеті келеді. Хань әулеті Қытайды біздің заманымызға дейінгі 206 жылдан 220 жылға дейін біздің заманымыздың билейді. Бұл әулет батыс немесе ерте Хань болып бөлінеді, немесе шығыс кейінгі болып бөлінеді. Ерте үлкен Хань біздің заманымызға дейінгі 206 және біздің заманымыздың 25 жылдар аралығында елде билейді. Ал кейінгі кіші Хань біздің заманымыздың 25-220 жылдар аралығында билейді. Қытай тарихнамасында Ван Ман билеген уақыт бұл 9-ші және 23 жылдар біздің заманымыздың. Және одан кейінгі Лю Сюань билеткен 2 жыл ерекше кезең болып көрсетіледі. Бұл жағдайда батыс Хань әулеті біздің заманымызға дейінгі 206 жылдан 8-ші ғасырға дейін біздің заманымыздың билейді деп есептеледі. Әулеттің негізін салушы Любань елді біріктіріп, орталықтанған күшті империя құрады. Алайда оның туыстары мен жақтастарына көлемді жер иеліктерін бөліп беру саясаты елдің жікке бөлінуіне алғышарт жасайды. Өз әскері, қаржысы мен әкімшілігі болған дербес иеліктер орталыққа қарсы тұрған патшалықтарға айналады. Орталық үкімет император Цин Ди, ол император біздің заманымызға дейінгі 156-141 жылдар аралығында билейді. Әсіресе Уди елді біздің заманымызға дейінгі 140-87 жылдар аралығында билейді. Патшалық еткен кезде нығая түседі.
Хань әулетінің ресми идеологиясы конфуцийшілдік болды. Хань әулеті солтүстік пен солтүстік батыста ғұндарға, батыс Цянь тайпаларына, шығыс пен солтүстік шығыста Кореяға, оңтүстік пен оңтүстік батыста Уханьдар мен Сяньбилерге қарсы жаулап алушылық соғыстар жүргізіп, империя шекараларын елеулі ұлғайтады. Ғұндар Қытай деректерінде шуннылар деп кездеседі. Хань әулеті кезінде Орталық Азия мемлекеттерімен және Үндістанмен сауда және мәдени байланыстар орнатылады. Хань мемлекетінің батыстағы негізгі жауы ғұндар болды деп айтып кеттік. Біздің заманымызға дейінгі 2-1 ғасырларда ғұндардың қауіпті болғаны сонша, Хань мемлекетінің олардан қорғану үшін Қытай қорғанын салуға мәжбүр болады. Көшпелілермен соғыста жеңіске жете алмайтынын түсінген хан билеушілері ғұндарды бір-біріне айдап салуға тырысады. Көп ұзамай бұл саясат өз жемісін беріп, көшпелілер өзара соғысады, ғұн мемлекеті ыдырап, бір бөлігі батысқа ауып кетеді, ал қалғандары хан мемлекетіне бағынады. Батыс хан шаруалардың қызыл қасытлар мен жасыл ормандар тұрғындары 127-27 жылдар аралығындағы көтерілістерінің нәтижесінде, ал шығыс хан шаруалардың ірі сары орамалдылар көтерілісі 184-204 жылдар аралығындағы әскери ақсүйек топтардың күресінің барысында құлайды. Бекіту сұрақтарына назар аударыңыздар. Бірінші сұрақ: ежелгі Үндістан дамуының кезеңдері. Екінші мәселе: Ганг аңғарындағы алғашқы мемлекеттердің өрлеуінің себебі. Үшінші сұрақ: Қытайдағы ежелгі мемлекеттік құрылымдардың пайда болуының ерекшелігі. Төртінші сұрақ: Қытайдағы бірінші орталықтанған мемлекет Цинь империясының құлауының себебі неде? Бесінші: Хань империясындағы халық көтерілістері. Әдебиет. Негізгі әдебиеттер беріледі сіздерге. Бұл әдебиеттерді университет кітапханасынан тауып оқи аласыздар. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.